Қадырменді көрермен тікелей эфирде жетінің жаңалықтары студияда. Мен Жамбыл Зинолла. Қазбак отандық вакцинасы клиникалық сынақтан өткізіліп, бірінші және екінші кезең нәтижелері The Lancet Еуропалық журналында жарияланды. Басылым медицина және денсаулық сақтау саласындағы өзіндік зерттеу жұмыстарының қорытындысын көпшілік назарына ұсынумен айналысады. Бұл туралы білім және ғылым министрі Асхат Аймағамбетов әлеуметтік желідегі парақшасында хабарлады. Еске сала кеткен жөн, қазақстандық екпені клиникалық зерттеудің бірінші фазасына былтыр 42 айында 44 волонтер қатысқан, екінші кезеңіне өз еркімен 200 адам қатысқан болса, үшінші фазаға 3000 волонтер атсалысты. Нәтижесінде вакцина тиімділігінің жоғары екені дәлелденді. Елде шетелдіктерге алғашқа медициналық көмек көрсететін ұйымдарды тіркеу ережесі өзгерді. Жаңа талап 15 тамызда күшіне енеді. Яғни бұдан былай шетелдіктермен еңбек мигранттарында медициналық сақтандыру шарты болуға тиіс. Жаңа қағидаларға сәйкес елге уақытша келген немесе баспана іздеп жүрген азаматтығы жоқ шетелдікті емханаға бекіту ерікті медициналық сақтандыру шартының негізінде жүзеге асырылады. Қолдану мерзімі аяқталса, олар медициналық ұйымнан автоматты түрде шығарылады. Еуразиялық экономикалық одаққа мүше мемлекеттерден келген еңбек мигранттарының да ерікті медициналық сақтандыруы болуы шарт. Ол үшін ЕГОФ электрондық порталына кіріп, ондағы денсаулық сақтау бөліміндегі медициналық санитарлық алғашқы көмек көрсететін медициналық ұйымға тіркелу қызметін таңдау қажет. Немесе өтініш беруші жеке басын куәландыратын құжат ұсынып, медициналық ұйымға өзі барып қызмет алуға құқылы. Елде уақытша жүрген шетелдіктер мен олардың отбасы мүшелері ел азаматтарымен бірдей мәмс жүйесіндегі құқықтарын пайдалана алады. Ал республика аумағында тұрақты тұратын шетелдіктер үшін бекіту тәртібі өзгеріссіз қалды. Ирландияда 12 мен 15 жас аралығындағы балалардың бүгіннен бастап коронавирусқа қарсы вакцина алуына болады. Үкімет оларға Pfizer және Moderna екпелерін салдыруға өткен айда рұқсат берген. Аталған препараттарды қолдануды дәрі-дәрмек жөніндегі Еуропалық агенттік мақұлдады. Тек жеткіншектерге ата-анасының кемінде біреуінің немесе қамқоршысының келісімі керек. Ирландия мен көршілес Ұлыбритания алдағы апталарда 16-17 жастағы жасөспірімдерге вакцина салуды жоспарлап отыр. I'm not scared about the vaccine. Мен вакцина салдырғаннан қорықпаймын. Одан еш зиян жоқ екенін жақсы білемін. Бірақ ине көрсем, бойым қалтырай бастайды. Қатты қорқамын. Негізі ересектер балаларға қарағанда коронавирусқа тез шалдығады. Бірақ үлкендер жеткіншектерге жұқтыруы мүмкін. Сондықтан балаларға дер кезінде вакцина салған оңды болады. Грузияның оңтүстігінде жай түсіп 500-ден астам қойды жайратып кетті. Қойшының өзі естен танып қалған. Бұл Абули тауының етегінде болған жағдай. Билік өлген қойларды сол маңға көмбек, себебі басқа жаққа апару мүмкін емес. Алдын ала есеп бойынша материалдық шығын 53 мың доллардан асуы мүмкін. Отарға ие шаруа жергілікті биліктен көмек сұрап отыр. Жағдайды нақты білу үшін арнайы комиссия құрылды. Канада билігі Талибан содырларынан қашқан 20 мың ауған азаматын қабылдауға дайын. Бұл туралы қызғалдақтар елінің үкіметі хабарлады. Босқындар қатарына Ауғанстанда Канада мүддесіне жұмыс істегендер, журналистер, құқық қорғаушылар мен саны аз діни ағым өкілдері кіреді. Бұдан басқа Associated Press ақпарат агенттігінің мәлімдеуінше, Канада Кабулдағы елшілік қызметкерлерін көшіріп алу үшін арнайы жасақ жіберуге ниетті. Естеріңізге сала кетейік, Ауғанстандағы жағдай ақыш президенті Джо Байден әскерін шығаратынын жариялағаннан кейін ушыға түсті. Кейбір дерек көздері Талибан қазір елдің біраз бөлігін басып алғанын алға тартады. Пандемия кезінде құрық портындағы автокөлік паромы да жүк көлемін арттырды. Нақты айтсақ, 2020 жылы 15 мың көлік қатынапты. Сондай-ақ биыл Маңғыстаудан Иранға паром желісі ашылды. Бұл бағыт арқылы жыл басынан бері 2,9 мың тонна жүк әкелінген. Негізінен өңірге құрылыс материалдары жеміс-жидек пен көкөніс жеткізіледі. 5 жыл бұрын іске қосылған екінші теңіз порты еліміздің транзиттік және экспорттық әлеуетін арттыруға үлес қосуда. Бұған дейін құрық паромы тек Әзербайжаннан тауар тасуды жүзеге асырған болатын. Биыл Иранға желі ашылып, Маңғыстауға тапшы тауарлар тікелей тасымалдана бастады.
Пандемия кезеңінде құрық портында автокөлік паромның жұмысы шанданды. Шекаралар жабылған уақытта порт жұмысын тоқтатпай, ПЦР-тест арқылы көлік жүргізушілерін өткізген. Осылайша алдыңғы жылмен салыстырғанда көрсеткіш 3 есеге артқан. Ни одного случая прохождения коронавируса через порт Курык. Бірде-бір коронавируспен ауырған жүргізушілер тіркелген жоқ. 2020 жылы шілде тамызда рекордтық жағдайда жеттік. Порт арқылы 40-50 мың көлікті жылына тасымалдай алатындай күші бар екенін көрсетті. Тұрғындар Грузиядан, Әзербайжаннан көліктер әкелді. Өткен жыл бізге жақсы жыл болды деуге болады. Бірақ қиындықтар да жоқ емес. Мұнай химия өнімдерінің жүк тасымалы азайды. Тауардың бұл түрі Ақтау портына кетті. Ол федерлік желі арқылы тасымалданады. Алдағы уақытта тек жүк тасымалы ғана емес, жолаушылар тасымалы да жолға қойылмақ. Әзербайжан мен құрық порт арасындағы паромда 30 адамға арналған каюталар болса, биылдан бастап орын саны 200-ге дейін арттыруға келісім жүріп жатыр. Сонымен қатар жол ұзақтығы да 4 сағатқа қысқарған. Әйгерім Ашықбаева, Саламат Бекбаев, Хабар 24, Ақтау. Петропавл тұрғыны сатып алған нанның ішінен жәндік шықты. Тұтынушы құзырлы органдарға шағымданып үлгерген, сөйтсе мұндай жағдайға тап болған тек ол ғана емес тәрізді. Мән жайды тілшімізден білейік. Бұл видеоны Петропавл қаласының тұрғыны Руслан Қаскенов түсірген. Ол бір бөлке нанды жергілікті базарлардың бірінде шағын наубайханадан сатып алған. Алайда ортасын бөлгенде ішінен жәндік шығып, есінен танып қала жаздайды. Осылайша дереу сараптама көмегіне жүгінген. Біз санэпидстанцияға бардық, талдау жасадық. Нанның ішіндегі тарақан және оның денесінің бөліктері бар екендігі расталды. Тұтынушыларға деген осындай көзқарас үшін мен қатты ашуланып тұрмын. Сауда орнындағылар өз өнімдерінің таза екенін айтып, дәлелдеп бақты. Ал Петропавлдық тұрғын тұтынушылардың құқықтарын қорғау қауымдастығының заңгерлерімен бірге наубайшыларға қатысты ресми шағым жасады. Тараптар амыраға келе алмаса, іс сотқа жетуі мүмкін. Айтпақшы, бұл сатып алушылардың сапасыз азық-түлік алып, сан соғып қалған бір ғана жағдайы емес екен. Потребитель у нас оказался в этом плане совершенно не защищен. Біздің тұтынушыларымыз бұл тұрғыдан мүлдем қорғалмаған. Тұрмыстық техника, өнеркәсіптік тауарлар, сондай-ақ азық-түлікке қатысты көптеген шағымдар бар. Бұл адам денсаулығы үшін аса маңызды. Алайда тағамның ішінен ине немесе жәндіктің шығуы, көгерген өнімдерді сату секілді деректер бойынша бізге шағымдар жиі түседі. Жыл басынан бері тұтынушылардың құқықтарын қорғау жөніндегі өңірлік қауымдастыққа барлығы 200-ге жуық шағым келіп түскен. Нұрлан Жақпек, Нұргүл Ахметова, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Қарағанды облысында жаз мезгілінде 1000-нан астам қоқыс орны анықталды. Қазір оның 160-ы жойылған. Экологтар рейд барысында Федоров су қоймасына барып, бір ай бұрын волонтерлер тазалап кеткен аумақтың қайта ластанғанын байқады. Айта кеткен жөн, Федоров су қоймасы қала тұрғындарына демалуға рұқсат берілген 2 орынның бірі. Пандемияға байланысты 12-ші шілдеде облыстағы барлық ашық және жабық жағажайда демалуға тыйым салынған болатын. Алайда бұл тыйымға қарамайтындар көп. Олар карантиндік тәртіпті бұзып қана қоймай, аумақта қоқысты да көбейтіп отыр. Өйткені отырған орындарын жинамайды. Енді мұндай оңды-солды қоқыс тастағандар үшін айыппұл көлемі біршама өсті, дейді экологтар. С 1 июля вступил новый экологический кодекс. 1-ші шілдеден бастап экология кодексі күшіне енді. Яғни әкімшілік айыппұл көлемі жеке тұлғалар үшін 50 айлық есептік көрсеткіш көлеміне дейін өсті. Бұл шамамен 145 мың теңге. Енді азаматтар қоқыс лақтырар алдында бірнеше рет ойланатын болады. Курчатов қаласының тұрғындары балалар алаңының әбден тозғандығын айтады. Өткен ғасырда орнатылған әткеншектер қазір балалардың өміріне қауіпті болып тұр. Көшенің жарығы да көмескі тартқан. Екі баланың анасы Юлия Сальникованың бұл үйде тұрғанына 8 жыл болған. Жаңа ауданға қоныс аударғанда тозып кеткен балалар алаңына мән берген. Көршілермен бірге әкімдіктен талай рет көмек сұраған. Тұрғындар заман талабына сай келетін, әрі балаларының өміріне қауіп төндірмейтін заманауи ойын алаңының болғанын қалайды. Бірақ олардың өтінішіне құлақ асып жатқан әкімшілік жоқ. Ешқандай өзгеріс жоқ. Бәрі сол кеңестік дәуірден қалған ойын алаңдары. Менің ойымша, олар қауіпті. Балалардың қолдарына тікен кіріп кеткен. Құлап жарақат алулар да мүмкін. Біз ұзақ жылдар бойы шағын балалар алаңын орнатып берулерін сұрап келеміз. Біздің аулада бала өте көп. Осы тектес жағдайлар басқа үй аулаларында да кездеседі. Балаларды өз еркімен жіберуге болмайды. Ал мына үйде кір жаятын орынның қызметін ағаштар атқарады.
Для детей ничего нету, вот, чтобы дети играли. Балалар ойнайтын ештеңе жоқ, кір жаятын жер де жоқ. Қаншере жиналыс өтті, бірақ өзгеріс болған жоқ. Бағана орнат берсеңдер, жіпті өзіміз тартып аламыз дедік. Біздің өтінішіміз ортақ. Әкімдік үй аулаларына, балалар алаңдарына, жолдарға назар аударса екен дейміз. Қоқысты дер кезінде шығарсын. Қала тұрғындарын жолдардың сапасы да алаңдатады. Орталық көшенің өзі ой шұңқырға толы. Қасқарая қаланы қою қараңғылық басады. Бір айдан бері қалада жарық дұрыс берілмейтін болған. Қалада жарық жоқ. Қазір күн қысқарған. Егер дүкенге шыға қалса, қараңғыда құлап қаламыз ба деп қорқамыз. Жарықсыз отырғанымызға бір ай болды. Қала көшелерінің бәрі жарықсыз қалды. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы жарықтың сөндірілуіне қордаланған қарыздың себеп болғанын айтады. Бұл мәселе бүгінгі күні күн тәртібінен алынған. Шығыс энерготрейд компаниясының алдында 4 миллион теңгедей қарыз болған, бірақ қарыз толық өтеліп жарық іске қосылды. Сонымен қатар қазір бізде балалар алаңын орнатуға келісім жасалды. Қазір Абай көшесі 49-шы үйге жоспар бойынша қоямыз. Жоспар бойынша бір спорт алаңы іске қосу жоспарланып отыр. 4 жыл ішінде 10 үйдің ауласында ескі ойын алаңдары жаңартылған. Қалалық әкімдік жақын болашақта тағы осынша заманауи балалар алаңы пайда болатынын жеткізді. Жолдарға келетін болсақ, үстіміздегі жылы ағымдық жөндеу жұмыстары жүргізіледі. Бұл мақсатқа облыстық бюджеттен 110 миллион теңге қаржы бөлінген. Қарлығаш Қасиетова, Әсем Өтешова, Медет Өмірханов, Хабар 24, Шығыс Қазақстан облысынан. Солтүстік Қазақстан облысы бұқаралық және балалар спортын дамытуға 3 миллиард теңгеден астам қаржы бөлді. Бұл қаражатқа аймақтағы ауылдарда бір көпбейінді спорт кешені, 10 шағын футбол және 5 воркаут алаңы салынады. Петропавлдың өз басында жаттығу алаңдары көптеп салына береді. Мариям Байтуяқова жуырда ғана пайда болған спорт алаңына немересін ертіп жиі келетін тұрғындардың бірі. Саябақ ішінде жасалған орын салауатты өмір салтын ұстанатын барша жанға ыңғайлы болып тұр. Мұнда волейбол, баскетбол, футбол ойнаудан өзге денені шынықтыратын жаттығу құралдарын да пайдалануға болады. Там спортивная площадка, здесь вот. Спорт алаңында жаттығуға жағдай жасалған адамдардың жиі келетін орны. Немереміз екеуміз кейде жалаңаяқ қолмен де жүгіріп өтеміз. Бұл балаларды спортқа баулудың тиімді әдісі. Ал дене шынықтыруға арналған мұндай алаңдар жұмысшы ауылының тұрғындарына әзірге арман болып тұр. Шағын ауданда ірі жаттығу орындары жоқ. Ал үйлердің аулаларында орнатылғандары әлдеқайда ескірген. В рабочем нет у нас стадиона. Біздің жұмысшы ауылында мүлде стадион жоқ, жаттығатын жер тек аулаларда орналасқан, басқасы жоқ. Бізге де жасақтап бергенін қалаймыз әрине. Тұрғындар үшін жаттығу алаңдарын жасақтау жөнінде жоспар құрылған. Тек биылдың өзінде қалада көше бойында орнатылатын тағы 20 жаттығу кешені пайда болмақ. Сондай-ақ петропавлдықтардың өтініші бойынша футбол алаңдары да жөнделеді. Бұдан бөлек билік өкілдері қазір сүріліп тасталған үй орнына ірі спорт нысанын салатын инвестор іздеп жатыр. Проектируется большой многофункциональный. Петропавлда салынатын үлкен көп бейінді спорт кешені мен ірі спорт сарайының жобасы жасақталып жатыр. Нысан құрылысын мемлекеттік жеке меншік әріптестік аясында жүргізу жоспарда бар. Оның жұмысы биыл басталуы мүмкін. Бұл бұқаралық және балалар спортын дамытуға септігін тигізеді. Өңірде балаларға арналған секцияларда тегін болмақ. Әзірге қала бойынша спорттың тайквондо, дзюдо, карате, футбол, теннис, бокс және суда жүзу түрлерін дәріптеу белгіленген. Болашақта оның санын ұлғайтып, 3000-нан астам баланы қамту көзделіп отыр. Ал облыс бойынша бұқаралық спортпен шұғылданатындардың саны 180 мыңның шамасында. Әнуарбек Мырзатайұлы, Нұргүл Ахметова, Төлеген Иманов, Петропавл, Хабар 24. Ташкент облысында лотос көлі пайда болды. Оны Өзбекстанда 20 жыл бойы тұрып келе жатқан қытайлықтар жасаған екен. Олар көрші ел билігінен 10 гектар жерді жалға алған. Енді кейінгі 5 жыл көлеміндегі тынымсыз еңбектің жемісін көріп отыр. Қазір бұл көл жергілікті халықтың сүйікті орнына айналды. Негізі лотос көлдерінің емдік қасиеті зор дейді көл иелері. Оның жапырағынан шай жасап ішуге болады. Бұндай шай қан тамырлардың жұмысын жақсартады екен. Тағы түрлі өнімдерде жасауға болатын көрінеді. Мы из Китая привозили сюда. Біз бұл гүлдің тұқымдарын Қытайдан әкелдік. Басында өте қиын болды. Жергілікті жердің климатына бейімделе алмай гүлдер өліп қала беретін. Кейін барлығы оңала бастады. Қазір жергілікті тұрғындар бізге келіп лотос гүлін сатып алады. Лотостың жапырағынан бастап тамырына дейін емдік қасиеті бар. Сонымен әзірге айтарымыз осы. Дені болып тыңдағандарыңызға рахмет.